Эдуардың сөзінше, бүгінде оның жаны музыканы қалайды екен. Тіпті актер жүрексініп, жұрт назарына ұсынбаған әндерін енді айналымға шығаруға әзірленіп жүргенге ұқсайды. Бүгінгі кеште мен жазған тректерім және бірнеше каверлер айтылады. Бүгін негізі премьера айтуға де болады, өйткені осы әндер әлі ешқандай желіде шыққан жоқ. Сондықтан бүгін көрермен алдында енді материалды тексеремін. Мен негізі бірнеше музыкалық аспапта ойнаймын. Бала кезден ән жазамын деген Нұрпейісов тректердің аттарын санамалап берді. Әндердің аты «Үйленбеген», «Девушка Кампит», «Шарли Стерон», одан кейін «Френдзона», Қазақстанның әдемі жерлері туралы әндерім бар. Өскемен жақтағы, Шығыс Қазақстан облысы, Алматы облысы, Маңғыстау және Пол Маккартни мен Виктор Цойдың бірнеше каверлері айтылады. Одан бөлек бүгінде актерді көптеген түсірілімдерге шақырып жатыр екен. Бірақ әзірге Әнуар ешқайсына келісімін бермепті. Әртістік жол тоқтап тұр, себебі көңілінен шығар жоба жолықпауда. Оның үстіне уақыт жағы да тығыз, дейді ол. Шақыртулар біраз болады, бірақ өкінішке орай оған баратын уақытым жоқ, өйткені басқа да жобаларым бар еді. Сондықтан қазір уақыттың тығыздығына және сценарийлардың. Әзірге Әнуар серілік құрып, шабытпен өзін іздеп, жеке жобаларының жұмыстарымен жүргенін айтты. Я жужу лишь с тобой.